Достар, барлықтарыңызға сәлем. Бұл Дәулет Бисұлтановтың YouTube парақшасы. Бүгін біз сіздермен долгосрокқа, яғни біраз уақытқа арналған ақша табу әдісін қарастыратын боламыз. Ол әрине криптовалютамен байланысты. Криптовалютаның арқасында әртүрлі монеталар, былай айтқанда, қазақша айтқанда тиындар сатып алып, оларды сақтау немесе әрі қарай сату әрекеттерінің арқасында біз жақсы бір ақша табуымызға болады. Бүгінгі видеода біз сол туралы сөйлесетін боламыз. Ендеше кеттік. Сонымен достар, барлықтарымыз естіген болатын шығармыз. Трейдинг, криптовалюта деген заттар қазіргі таңда өте үлкен хайпқа, өте үлкен даму жолына түскендігі, және бұл уақыттың ағымы, және соның арқасында негізінен жақсы ақша табуға болады. Және де ол ондай қиын емес, негізі оңай дүние, бірақ бір ғана кнопканы басып ақша тауып кетем деп ойламаңыздар. Кез келген нәрсені бірінші үйреніп, біліп, ішін сыртын зерттеп алу керек деп ойлаймын. Сонымен, егер телефоннан отырғандар болса, сіздерге бүгін ыңғайлы болсын деп телефоннан бүгін біз көрсетеміз барлық затты. Ең бірінші не істеу керек? Бірінші App Store-ға немесе Play Market-ке кіріп, 3 программаны скачать етіп алуымыз керек. Ол бізде қандай программалар? TradingView, CoinCap және Bybit. Және менің сіздерге совет беретін тағы бір программа, ол Trust Wallet деген программа бар. Сол программаларды скачать етіп алсаңыздар болады. Бұлардың көмегі өте жақсы. Бірі анализға керек болса, бірі жалпы сол монеталарды сатып алып, сату платформасы ретінде служить етеді. Ең бірінші CoinCap-қа кіреміз. CoinCap-тың ішінде мінекей мынандай сурет болады, неше түрлі монеталар, биткоин, соның ішінде біз эфирумға кіреміз. Эфирум мінекей мына жерде барлығы көрсетіліп тұр. Қандай дағдыда дамып жатқаны, ол бір жылдың ішінде, 7 күн, 10 күннің ішінде қалай дамығаны, және астында бізде мынандай ақпараттық тақташа бар. Бұл ақпараттар сіздерге әзірге түк айтпаса, негізі кішкене үйреніп білісіп алғасын, біраз нәрсе негізі жазылған. Одан бөлек мынандай жаңалықтар жазылатын арнайы тақташасы да бар. Жаңалықтарын қарап анализ жасауға да болады. Яғни бұл монетаның қалай өсуінің болашағы бар ма жоқ па, соның барлығын қараймыз. Және мынандай жұлдызшаны басып қойып, біз оны избранныйға салып қойсақ болады. Одан бөлек барлығын қарастыра отырып, біз өзіміздің портфелімізді жүргізсек те болады. Мінекей менің портфелім ішінде біраз әрекеттер жасалған, өздеріңіз көріп тұрғандай саттық, майнингті жасадық, сатып алдық та, бүкіл әрекеттердің барлығы осы портфеліңіздің ішіндегі барлығы сізге көрсетіп тұрады. Енді мінекей достар, барлық монеталарды қарап отырып, мысалы әр монетаның өзінің бір өсуі бар. Тонды қарайтын болсақ, тон соңғы уақытта мінекей $2-дан $7 дейін көтерілген, және бұл бір жылдың ішіндегі оның өсімі. Бұл өсім өте жақсы өсім деген ойлар, пікірлер бар. Сол себепті тонны ұстайтын активы китов деген жер бар. Мінекей бұл жерде держательдар, яғни осы тонды сатып алған адамдар бір жылдан көп ұстап отырғандардың көлемі негізі 22,70% екен. Ол өте жақсы көрсеткіш негізі. Держательдердің негізі қандай рөлі бар бұл жерде? Монеталарды ұстап отыратын адамдар негізі монетаның бағасына өте қатты жақсы әсер етеді. Неге? Кейбір адамдар монетаны алады да $2-дан $4-ға өскен кезде оны сатып жібереді. Ол сатып жіберетін уақытты смена рук деп айтуға болады. Яғни қолдың ауысуы немесе қолдан қолға өту моменті. Бұл смена рук кезінде сіздер де қосылып сатып жіберсеңіздер болады, яғни X2 деп аласыздар, немесе бұл моментті переждать етіп, яғни күтіп отырып, жаңа $7 дейін көтерілген моментінде сатып та ақша табуға болады. Негізі дұрыс инвесторлар бұларды сатып алып, 1-2 смена рукты өткізіп алады. Яғни әдейілеп сатпай оны өзінде сақтап отырады. 1 жылдан көп болсын, ол 2 жылдан көп болсын ұстап отыра береді де, белгілі бір уақытқа келген кезде оның бағасы жақсылап тұрып өскен кезде оны сатып жіберуге мүмкіндік пайда болады. Енді біздің келесі программа, жаңағы басында видеоның айтып кеткендей, Bybit программасына кіреміз. Бұл жерде бізде тек қана монеталарды сатып алып, сату платформасы ретінде әрекет етеді. Тон монетасына кірейік. Сол тон монетасына кіреміз. Бұл жерде бізде екі выбор беріледі.
тон монетасының негізгі өзінің графигін көрсетеді. Бұл жерде біз алдыңғы программадағыдай сызып, тексеріп, қарап көре алмаймыз. Бұл негізі анализге, аналитикаға арналған жер емес, жалпы тек қана сатып алу платформасы ретінде көмектеседі. Бұл жерде біз кіреміз де өзіміздің сатып алатын бағамызды жазамыз, яғни бұл жерде әртүрлі бағаларды келтіруге болады. Мысалы, $100 сатып алуға болады, немесе $1000 да сатып алуға болады. Бағасын жазамыз да әрі қарай өтеміз. Әрі қарай өткен кезде бізде купить тон деген шығады. Оны өзіміздің екі аккаунтымыз бар: единый торговый аккаунт және аккаунт для финансирования деген болады. Аккаунт для финансированиядан аккаунт для торговляға активно өткізіп аламыз да өзіміздің қалаған монетамызды сатып ала саламыз. Сатып алған монета сіздерде, сіз как держатель, холдер сияқты өзіңізде монета ұстап отырасыз, және оның бағасы өскен кезде сатып жіберуге де болады, немесе әрі қарай моментті переждать етіп күтіп отыруға да болады. Достар, негізі өте удобны, ыңғайлы, оңай моменттер. Кез келген моментте программаларды ашып жіберіп, кішкене анализ жасап, кішкене ойланып, кішкене зерттеп қарастырып жіберсеңіздер, негізі ақша табуға болатын жақсы мүмкіндік деп санаймын. Сонымен достар, сіздермен бірге болған Дәулет Бисұлтанов YouTube парақшасы. Біз сіздер үшін ақша табудың жаңа әдістерін қарастырудан шаршамаймыз, ал сіздер біздерге лайк басып, комментарий қалдырудан шаршамаңыздар. Әрине, ол подписаться етіп болғасын. Келесі кездескенше.